тариқал жанна дейді, пайғамбар айтады. Кімде кім маған салауат айтуды тастап қоятын болса дейді, ана қорқынышты. Маған салауат айтуды тастап қоятын болса, хатиа тариқал жанна, жәннаттың жолынан адасып қалыпты дейді. Кімде кім салауат тоқтатса, жәннаттың жолынан адасып қалыпты дейді. Сондықтан жәннатқа апаратын жолдардың бірі пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға айтылған салауаттар екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, пенде қашан салауат айтып отыра береді дейді, оның жанына періштелер келіп ол кісіге салауат сәлем айтып тұрады дейді, истиғфар айтып тұрады дейді. Не ол кісі тоқтатып азайтады дейді, не қойып қояды дейді. Қашанғы айта береді салауатты, ана періштелер не істей береді дейді, анаған салауат айтып тұрады дейді, жаңағы салауат айтқан кісіге истиғфар айтып салауат айтып тұрады дейді. Пенде өзі тоқтатып азайтып қояды дейді, не мүлдем қойып тастайды дейді. Қашан қойып тастағанға дейін анау періштелер тоқтамайды дейді, ана қараңыз. Сондай ұлы ғибадат, көрдіңіздер ме? Жер бетінде дейді, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, жер бетін кезіп жүретін періштелер бар, сендердің салауатыңды маған жеткізетін дейді. Сахабаларға айтып жатыр, сендердің салауаттарын жердің бетін кезіп жүріп маған жеткізетін періштелер бар дейді. Соның барлығына менің Алла рухымды қайтарып жауап беремін дейді. Сахабалардың біреуі сұрайды, Алланың елшісі қалай жауап бересің, шіріп кетесің ғой дейді да, мәйіт болып кетесің ба деп. Алла пайғамбарлардың денесін жерге шіруге харам еткен дейді, мен жауап беремін барлығының сәлеміне дейді. Пәленшенің ұлы түгенше сәлем айтып жатыр, ей Алланың елшісі деп періштелер алып барады сәлемді. Уа алейкассалам уа рахматуллахи уа баракатуһ. Пайғамбар не істейді? Жауап қайтарады. Қандай рахат! Тіпті екі періштені жаратып қойған дейді, пайғамбар хадисінде айтады. Кімде кім маған салауат айтса, бірінші періште дейді, ғафараллаху ләка деп дұға қылып тұрады дейді, бір салауатқа. Саллаллаху алейхи уассалам, жаңағы періштеге сіздің салауатыңыз жеткізіледі. Сонда ана періште не деп айтады дейді? Алла сені кешірсін деп айтады дейді, салауат айтқандығың үшін.